Алматыда 4 құрлық чемпионатының және эстетикалық топтық гимнастикадан Алматы КЭП халықаралық турнирінің ашылу салтанаты өтті. Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында болатын жарысқа әлемнің 16 елінен 52 команда қатысады деп күтілуде. Олардың ішінде Италия, Испания, Франция, АКШ және тағы басқа елдердің спортшылары бар. Әлем чемпионаты 25-26 қарашада өтеді. Айта кетей, Қазақстанда эстетикалық топтық гимнастика 2018 жылдан бастап дамып келеді. Былтыр біздің қыздар әлем чемпионатының қола жүлдегер атанып, Азия чемпионатында жеңіске жеткен еді. Алдағы додада ең әдемі спорт түрінің қатысушыларына сәттілік тілейміз. Бүгін бізде үлкен шара өткелі жатыр. Қазақстанда алғаш рет өтіп жатыр десек болады. 11 елден кәсіби төрешілеріміз келді. Әрине, біздің құрама үздіксіз дайындық жұмыстарын жүргізді. Оларға жеңіс тілеймін.